Алматыда өз-өзін өлтірмекке цианид уын сатып алып, анасын айыптаған Ақтоты Дайырова психикалық сауықтыру орталығында есепте тұратын болып шықты. Бұдан бұрында бірнеше мәрте өз-өзін өлтіруге әрекет жасаған 34 жастағы келіншектің денсаулығына қатысты мұндай мәліметті оның туған анасы Шаңылхан Ырғызбаева жария етті. Айтуынша, қызының денсаулығы бала күнінде сыр бермеген, тек Алматыға көшіп келгелі дәстүрлі исламға жатпайтын түрлі діни топтардың шырмауына шатылып, өз анасына қарсы шығатын әдет тапқан. Естеріңізге сала кетсек, 5 тамыз күні алматылық Ақтоты Дайырова ғаламтор арқылы цианид уын сатып алып, өз-өзін өлтіретінін және мұндай сұмдық қадамға анасының азабынан құтылу үшін барғалы отырғанын айтқан болатын. Алайда қызының өзін масқаралап мәлімдеме жасауын Шаңылхан Ырғызбаева Ақтотының денсаулығымен байланыстырады. Яғни психикалық сауықтыру орталығында 2014 жылдың басынан бері Дайырова диспансерлік есепте тұрады екен. Анасы бала күнінде белгі бермеген диагноздың Ақтотыға жат ағымның қатарына кіріп кеткендігімен пайда болды деп отыр. Туған туыстан жасырып келген ақпаратты амалсыз айтуға мәжбүр болып отырмын дейді. Сондай-ақ ол Алматыда Ақтот айтқандай, 6 үйінің жоқтығын және туған қызын пәтерінен қуып жатпағандығын тілге тиек етті. Бірақ бір қызығы, қызының жүйке жүйесі сыр бергеніне қарамастан, айналасындағы адамдарға аса қауіп келтіретінін ескерместен, Шаңылхан Ырғызбаева Ақтотыға көлік сатып әпергенін де қынжыл әңгімеледі. Bilmiyorum ne diyeceğim.